NASA'ның Osiris Rex миссиясы үшін тарихи сәт. Ғарыш аппараты Бенну астероидынан тау жынысы үлгісін алмақ. Қойтастарға толы Бенну беті және үлгі алу үшін тез жанасу NASA тәжірибесінде бұрын болмаған. Міне, Osiris Rex бұлбұлатты үлгі алатын орынға түсуге дайындалуда. Бенудің солтүстік полюсі маңындағы осы қараңғы кратерді төменнен көре аласыздар. Бұлбұл аймағы аппараттың қауіпсіз жанасуына жеткілікті ұсақ түйіршікті материал бар санаулы орынның бірі. Кратердің диаметрі небәрі 20 метр, яғни теннис кортымен шамалас. Бұлбұл алаңының ені 8 метр, үш көлік орнындай. Орбитадан шығудан бастап, тез құлдилау мен кері көтерілуге дейінгі барлық әрекеттерді аппарат өз бетімен жасайды. Алаңға қауіпсіз жанасу үшін кеме Touch and Go үлгі алу маневріне сай орналасуы тиіс. Osiris Rex алдымен жиналып тұрған манипулятор қолын созады. Сосын көрініп тұрғандай күн панельдерін жайлап Y әрпінше жияды. Күн панельдері жанасу кезінде астероид бетінен алыс болу керек. Және бұл жағдайда кеменің ауырлық центрі таксам үлгалғышының дәл үстінде орналасады. Ол кеменің үлгі алу кезінде Бенну бетімен жанасатын жалғыз бөлігі. Osiris Rex бұлбұлға төмендеу барысында кратер жиегіндегі үйдей қойтастардың жанынан өтеді. Олардың мына ең үлкені үш қабатты ғимарат биіктігіндей. Аппарат тастақ бетке қарай 22 минуттай құлдилайды. Ол түскенше, бұлбұл аймағымен таныс отырайық. Osiris Rex үш тұрақ орнынан аспайтын жерге қонатынын ұмытпаңыз. Мына қойтастар арасында бір шама ашық бірнеше тұс бар. Osiris Rex-ке кемі 60 грамм таза астероид үлгісін жинауға жеткілікті. Бірнеше метр ғана қалды. Osiris Rex үлгі алуға дайын. Ол үлгі алғыш басы Бенну бетіне жанасқанын сезісімен аз ғана сығылған азот үрлейді де астероидтан ұшқан құм мен тас кесектерін жинап алады. Мұның бәрі бірнеше секундта өтеді. Сосын Osiris Rex қозғалғыштарын қосып, ақырын қауіпсіз биіктікке көтеріледі. Материал жиналғанына көз жеткізу үшін бір-екі күннен соң үлгі алғыш басы ішкі жағынан суретке түсіріледі. Үлгі жерге 2023 жылы қыркүйекте жеткізіледі.